Ұшақ әлемде ең қауіпсіз көлік түрі саналғанымен жер шарында күніне орташа есеппен 10-нан аса әр елес уақытта әуе көлігінің апаты тіркеледі екен. Бұл Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі. Ал біздің елде 5 жылда 30-дан аса әуе апаты болған. 80-нен астана азаматымыз көз жұмды. Қайғылы оқиғаларға негізгі себептер қандай? Қорған Төреғожа зерттеп көрді. 2013-тен бастайық. 2013-тің 29-шы қаңтарында дәл осы Алматы қаласының әуежайына шамамен 5 шақырым қалғанда Көкшетау-Алматы бағытында ұшқан Скат әуе компаниясының Challenger 200 ұшағы апатқа ұшырады. Мұқым халықтың қабырғасын қайыстырып, ол кезде 21 адам опат болып еді. Енді міне тағы да сол Алматының маңында апат. Бірнеше адамның көз жаздық. Мерт болғандардың саны әлі де өсуі мүмкін. Бұл биылғы бірінші апат емес. Наурыз айының соңында Қызылорда облысында Ми-8 әскери тік ұшағы апатқа ұшырады. Тергеу қорытындысы бойынша комиссия тік ұшақ күтпеген метеорологиялық факторлардың кесірінен апатқа ұшырады деген шешімге келді. Ол кезде 13 адам қаза болды. Олардың 12-сі Ақтау гарнизонының авиациялық бөлімшесінің әскерилері еді. Елді алаңдатқан жағдайға орай еліміздің қаһармандары пікір білдірді. Соңғы жылдары әуе апаттарынан қаншама асыл азаматымыздан айырылдық. Өкінішті жайт. Ұзын сонар тізім жүрегімді ауыртады. Әуе апатының көбеюінің басты себебі ескірген ұшақ. Авиацияға қатысы жоқ менеджерлердің осы саланы басқаруы жарға жығады. Қазақстандағы азаматтық және мемлекеттік авиация саласындағы ұшу қауіпсіздігін қамтамасыз етудің қазіргі жүйесі тиімсіз. Азаматтық авиациядағы сертификаттау сондай-ақ ұшу қауіпсіздігін бақылау мен қадағалау функцияларының бір органның қарауында болуы қабылданатын шешімдердің объективтілігін қамтамасыз етпейді. Статистикаға жүгінсек, 2012-2016 жылдар аралығында Қазақстанда 30-дан астам әуе апаты болып, олардан 85-ден аса адам қаза тауыпты. Бұл сертификаттау мен қадағалау рәсімдердің сапасы төмен екенін білдіреді. Ұшу қауіпсіздігін бақылап, қадағалайтын және авиациялық оқиғаларды зерттеумен айналысатын жеке мемлекеттік орган құрған жөн. Ол орган азаматтық және басқа да авиация түрлерінде ұшу қауіпсіздігіне қатер келтіретін кез келген талап әрекеттердің жолын кесу. Сондай-ақ оған айыпты тұлғаларды жауапкершілікке тарту құқығы құзыры мен мүмкіндігіне ие болуы тиіс. Енді әлемдегі жағдайды айталық. Биыл 11 ақпанда Мәскеудің Домодедово әуежайынан ұшып шыққан Саратов авиалиниясы компаниясының Ан-148 ұшағы Ор қаласына бет алған еді. Алайда 2 минут өтер-өтпесте апатқа ұшырады. Борттағы 65 жолаушы мен 6 экипаждың барлығы мерт болды. Наурызда тағы да апат, бұл жолы Эфиопияда. Эфиопиан Эйрлайнс әуе компаниясының 737 Макс ұшағы әуеге көтерілгеннен кейін бірнеше минут өткен соң апатқа ұшырады. Апат салдарынан 157 адам мерт болды. Одан кейін сарапшылар жаңа Боинг ұшағының борттық жүйелеріндегі проблемалардың болғандығын айтты. Ұшқыштардың сәуір айында жарияланған соңғы сөздері бұл болжамды растады. Ал желтоқсанның 21-інде, яғни бір апта бұрын, Венесуэла астанасының әуежайына жақын маңда жекеменшік Beechcraft 100 King Air ұшағы апатқа ұшырап 9 адам қайтыс болды. Дәл осы желтоқсанның 1-інде ақшта шағын ұшақ апатынан 9 адам қаза тапты. Жалпы Біріккен Ұлттар Ұйымының санағы бойынша ұшақ апатының 50% пилот жіберген қателіктерден болады екен. Ал 7%-інде экипаждың өзге мүшелерінің себебінен туындайды. Ал 22% жағдайда техникалық ақаулардан, 12% жағдайда ауа райының қолайсыздығынан апат болады екен. Қорған Төреғожа, Арман Ақшабаев, Хабар 24.